Енді денсаулық сақтау ұйымдарында медициналық құжаттар қағазсыз сандық негізде жүргізіледі. Бүгінде 221 нысан электрондық форматқа көшірілген. Қағаз нысанда жүргізу қажеттілігінің жоқтығына байланысты. Бастапқы медициналық құжаттамалардың 62-сі алынып тасталды. Ал 5 хабарлама нысаны 8 жолданған нысанды талдау және баланың даму тарихы енді бір формада біріктіледі. Бұйрық 2019 жылғы 1 қаңтардағы денсаулық сақтау ұйымдарында медициналық құжаттарды қағазсыз цифрлық жүргізуге көшу бөлігінде мемлекет басшысының 2018 жылғы 5 қазандағы Қазақстан халқына жолдауын іске асыру шеңберінде әзірленді. Қазақстанда тазартылған мыс экспорты 4%-ға азайды. Әлемде Біріккен Араб Әмірлігі, Қытай, Ұлыбритания және Украина қазақстандық мысты тұтынады. Мыс қалдықтары мен сынығы Ресейге тасымалданады. Мамандар өткен жылы елдегі мыс игеру көрсеткіші 8%-ға артқанын жеткізді. Сөйтіп өндіріс көлемі 103 миллион тоннадан асқан. Түсті металл Шығыс Қазақстан, Павлодар және Қарағанды облыстарында қарқынды игеріледі. Мысалы, ел шығысында жалпы өндірістің 37%-ы қамтылған. Бүгінде ірі өндіруші Қазақмыс корпорациясы барлау игеру жұмыстарынан бөлек кенді байту, қайта өндеу және ішкі сыртқы нарыққа шығару жұмыстарымен айналысады. Зауыттар мен кеніштер негізінен Балқаш, Жезқазған және Қарағандыда орналасқан. Жалпы Қазминералс тобы өткен жылы мыс өндірісін 14%-ға арттырған. Әсіресе Ақтоғай кен байыту комбинатының үлесі айтарлықтай. Еуропа елдерінде табиғи газ тапшы. Бұл туралы жергілікті басылым хабарлады. Еуроодақта бүгінде көгілдір отын өндірісі азайған, ал өнімге деген сұраныс артып келеді. Еуропадағы бірқатар кен орындарында қор таусылғалы қашан. 2017 жылдан бері мемлекеттер газды экспорттау үрдісін тоқтатты. Басылым авторлары көгілдір отынға деген сұраныстың арта беретінін болжап отыр. 2025 жылы елге 409 миллиард текше метр газ тасымалдануы мүмкін. Қазір негізгі жеткізуші Ресей. Енді ақшта өзінің табиғи сұйылтылған газын ұсынып отыр. Алайда мемлекеттер үшін құны қымбат газды алу тиімсіз. Мириал, қазақстандық газды Еуропа елдеріне экспорттау жағы қалай? Жанар, Еурода Қазақстан мен Түркменстаннан қосымша газ алуды қалайды. Еліміз Еуропаға 10 миллиард текше метр газ тасымалдауға қауқарлы. Оның үстіне біздегі көгілдір отын ТМД елдеріндегі ең арзаны. Өткен жылы 20 миллиард текше метрге жуық газ экспортталды. Енді валюта бағамына тоқталайын, 1 ақш долларының құны 380 теңге 66 тиынға бағаланып отыр.